А біз бағдарламын жалғастырайық. Ол үшін жұбымызды Өркен. Өркен, келе ғойш. Браво, Аркаша! Өркен, қалың қалай? Жақсымын. Жақсы ма барлығы? Жақсы. Жаңа сен басыңды былай ұстап тұрғаннан кейін бас ауырып тұр ма деп жоқ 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 ана кредит жайлы ойланып отырғанмын. Сен де мазалап жүр ма? Иә, кеше одан кейін жаңағы түнде бір керемет матч болды да Чемпиондар Лигасы. Соған кредит алайын деп қалдың ба? Жоқ жоқ, соған енді ұйқысыздық та. А, ұйқысыздық па? Жарайды. Наргиз қалай? Жақсы. Жақсы ма? Шақырып алайық. Наргиз, кел. Наргиз, екеулерің жарқырап тұрсыңдар, аппақ болып. Қалың қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Керемет. Қалай, жалпы қалай болып жатыр? Өткендегі мәселеден кейін кішкене уайымдап қалдық сендер. Өрмейтін болдық қой. Өрмейтін болдыңдар ма? Солай шештіңдер. Иә. Жақсы. Жоқ, арамызда болып тұрады. Әзілмен жеңе саламыз соң жағын. Әзілге айландырып жүреміз. Ең дұрыс сол. Ал? Жақсы, бәрі күшті. Бүгін киімі ерекше жарасып тұр. Иә, әдемі болып кеткен, одан сайын. Құлпырып. Дұрыс қой. Бәрі күшті, жақсы. Жақсы. Наргиз айтса. Қалай жалпы? Анаң қалай қабылдады өткендегіден кейін? Менің мамам каждый мен шығатын эфирді қалдырмай көреді, міндетті түрде. Сол айтады, барлығы мақтап жүреді сендерді. Алдыңдарда бүлдірдіңдер бәрін деп ренішін айтты енді. Бізде негізі айтатын еді қой, сыртта проблема болмады емес болады, бірақтан эфирға шығармауға тұрсамыз да, оны бәрібір соңы қосылатын болсақ, оны зачем бұл жерге алып кеп, оны талқылап, оны басқалардың басын ауыртып деген сияқты, бір-бірімен қырылыстырып деген сияқты, біреу келіседі, біреу келіспейді деген сияқты. Сонымен мамам кішкене ренішін жазып жіберді Өркенге. Сонымен бірақтан хабарласты ма жоқ кәдімгі жазып жіберген. Жазғанда енді мен эфирдің ашылысымен маған хабарласып жатыр екен да телефонға. Ол кезінде мен енді бір прямо сөйлесетіндей жағдайда болған жоқпын да, өзім кішкене біртүрлі болып тұрғаннан кейін сөйлесейік деп причинасын айтпадым да. Сосын ол соған шыдамама Өркенге жазып жіберген, бірақ кешкісін хабарласып айтады да, енді айт, не болды, не үшін ондай жағдай болып қалды деген сияқты. Может, мелочь шығар, сенікі дұрыс емес шығар деген сияқты. Сосын осындай осындай деп айтып бергеннен кейін енді болмайтын нәрсе ғой енді дейді да, енді еркектен төмен тұруым керек, всегда айтамын саған, еркекті жеңе алмайсың. Еркегің не айтады, соны істеп жүре бер, енді сен кесірінен Өркенге сондай сөз жазып қойдым, енді ренжімесін деп өзім жазып жіберді маған. Жақсы. Сол. Қыз еркелесе жеңеді деп ақылын беріп жатсың ғой, иә? Иә, сол. Өркен, сен қалай қабылдадың? Негізі жеңіл шешіп тастауға болатын еді, бірақ ауыр жағдай болып кетті кішкентайдың неден. Иә, осы ортада болғаннан кейін енді одан кейін маған ауыр дегені өзі анамның маған жазған нелері да. Ауыр айтты енді Өркен, сен қыз баласын мүлде сыйламайтын адам екенсің, мен сені былай өсірген жоқпын, жетілдірген жоқпын деген сияқты шыға сап сондай бір сообщениелер келді. Анам кәдімгідей дұрыс қой, енді ана деген не ол саған әйел баласы саған құл ма деген сияқты ше. Жоқ, енді менің ол пікірім ғой десем, жоқ, сенің пікірің олай болмау керек. Жұмыс істей ма, жұмыс істей, біз сендерді не жұмыс істеп жүріп сендерді жаман қылып өсірдік па не анамына деген сияқты айтты. Мамасы айтты, мен жұмыс істеді деп, жұмыс істейтін болдым. Қойшы, шынымен ба? Сөйтіп Өркен жөнде ма, түсіндірмеші? Оны айтпаймын деп қояды, мен айтамын дедім, сен айтпаса. Айтты, басталды. Мамасы солай айтыпты. Төбінде өретін болыпсыңдар ғой, иә? Енді өргізіп жіберді ғой, бүйтіп қолымды ұстап өресің деді ғой. Дірілдеп тұрды. Мама енді ауыр сөздер айтты, одан кейін соңын жақсылықпен жаптық. Керемет. Қыз баласы саған не құлма не деген сияқты. Мен енді сөздерім ауыр кеткен болған шығар, бірақ енді қыз баласын сыйламаған менде жоқ. Сыйлаймын, өте қатты сыйлаймын. Қарындасым бар. Енді болашақта ата енесімен өзіңнің ата анаңмен тұрасыңдар. Иә, бұйыртса, иә. Енді Наргизге одан сайын жақсы бола ма деймін да, анасымен бірге кішкене Өркенге. Мен өзім Өркенге айтамын да, біз енді кішкене Шымкент жаққа, оңтүстік жаққа жақын болғаннан кейін біз ана көпшіл ортада өстік та, үйден қонақ үзілмейді, күнде тамақ жасалады деген сияқты, ет асылады деген сияқты, бір біріне қонаққа бару деген сияқты. Мен сондай көпшілік ортаға үйреніп қалғанда, и мен айтамын да, екеуміз ақ тұрсақ бір қызық емес та, ішпысарлық болады, лучше мама папаңмен бірге тұрайық деп. Қалай әрі қатынас басталды, солай айттым, қайта бірге шүйіркелесіп, әңгіме айтып, жаңалығыңызбен бөлісіп, ақыл сұрап деген сияқты. Вдруг екеуміз құдай ұстасын ренжісіп қалсақ, енді ата анаң уже көріп тұрса, өздерінің ақылын айтады. Ата анасы болған соң да ұялып, өзін тартынып, кішкене достасып сөйтесің ғой бірден, тырысықпай жүресің деген сияқты. Сол өзіме көпшіл болғанын айтты.
Ең басы қазір барлығы дұрыс, е? Шүкір, е? Арғатасыр жақсы өріп бара жатыр. Шүкір. Бізде соған қуаныштымыз. Бірақ, сейсенбі күні және кеше Дәуренің жобадан кеткенін көрдік, е? Білесіндер. Және Дәурен құры кеткен жоқ. Тойын болатын, айтып кетті 23-ші Наурыз күні болады, деді бәрімізге. Және де осы жерде жасайтын болып жатырмыз деп отыр. Және соған байланысты әлеуметтік желілерде екеуіне де көптеген пікірлер айтып жатыр. Оған көз жұмып қарай алмадық. Эфирге, экранға назады, қазір көріп алайық. Дәурен мен Маржанды жібергесін, Өрке мен Наргизді де жіберу керек қо, кетсін дейді. Келесі. Өрке мен Наргизді де шығарсын, тогда будет справедливо дейді. Тағда бар ма? Өркен, сен не істеп жүрсің созып, Дәурен секілді шығып, үлінсей сен Наргизге тезірек дейді. Бұл соңғы пікір екен. Бұл соңғы емес, осында пікірлер өте көп жалпы. Сендерге келді ме? Келіп отыр, күнде келеді. Күнде бір он шақтысы келеді. Көз қарасын қалай соң? Келе берсін пікір ғой енді. Сынайды, сынайтын адам сынайды, сынасын да, соған қарап біз түзілейік дегенде. Меғанда ой салады ол, мен тезетейін деген сияқты. Ол пікірлер меған оң жағына қабылдаймын да, бұрыс жағына. Тезетейтін ой салып жатыр екен, е? Ой салады, е. Өзің тезететін ойын бар ма жалпы? Қадамдарың бар ма осы? Қатты ойластырып отым. Менің жүргізуіме 2,5 ай қалды, е? 4-ші сезон болса, егер мен 4-ші сезоннан бастап жүргізе алмаймын, өйткені аяғым ауыр. Білесіңдер ғой? Сондықтан... Не болсыңдерге, білесіңдер ғой? Ойындар енді, рахмет. Сондықтан мен көріп кеткім келетті, сендердің жақсы жұпсыңдар, білмеймін. Дәурен сендерден бұрын кетіп қалды, енді сендердің тойларың мен де көрім келетті, өзім жүргізім келетті. Сезонның финалына деп отырып. Осы жерде той жасап кетем ғой. Жасау керексің сен. Мен сенен сұраймын. Дәуреннен үйтіп сұрамағам негізі. Өйткені Өркен, сен де маған ыстықсың. Наргиз де маған ыстық. Сендердің той көргендерің бізге, мен қатты көргім, біз көргіміз келеді. Өзім жүргізгім келеді. Білмеймін, қалай осы... Ол мен үшін мәртебе ғой, Айдай ханым. Енді мамырда майысы деп сөзіңізден кейін мен одан сайын тездеткім келеді. Керемет, жалпы үй үш не деп жатыр, асықтыра ма өздер? Үй үш, я, мама асықтырып отыр, не бір жөнге келсей, бізде дайындалымыз керек қой деген сияқты. Айтсай деп отыр, енді мен білмеймін өзім. Негіз мен анаңмен ақылдасам ғой мен сенімен? Е, айтпақшы, анам өткенде сол, осында отырдық қой енді, Наргиз кішкене жылап қалды. Мен енді қазір интернетті білмейді емес, біліп алғам дейді та. Шақкерімдің Айдай ханым номерін тауып аламын да звондаймын ана баланы. Маған хабарласыңызшы, мен сөйлесе беремін. Тікелей сөйлесе беремін. Не айтып отыр анау деп, анұрысты бе? Негізі жаңа айтып жатырсыз ғой, майда болмайды, майытса болды деп ше. Мен негізі соны айтқам Өркенге тоже. Сен финал-финал дейсің, май енді бәрібір ырым ғой ол да енді. Ырым ғой. Негізі былай қарасақ, ешкімнің бір майда той жасаған көрмедім да мен өз басым ше. Өзің той саласында жүрдің, дұрыс қой. Майда вообще мен той көрмедім. Көрмедім. Иә. Сондықтан енді жаңағы қашан енді той деген сияқты сұрақ қояды, оның бәрін енді мен жауап бермеймін, оны Өркен шешеді ғой енді. Өркенге байланысты сіздің жаңағы шығару мәселесі енді келеді ғой бізге де. Не істеп отырсыңдар, Өркен неғып отыр деген сияқты. Басында негізі мен мамамды айтқан, не істеп отырсыңдар, шығыңдар болды, таптыңдар ма, енді серьезно готовиться будете, анау мынау деген сияқты. Бір жағынан Өркен екеуміз отырдық та ойландық, а почему біз тойымыз жасап кетпейміз? Барлығы көріп отыр, ертең шығып кетсек, может, уже басқалай кетіп қаламыз Құдай сақтасын да, лучше біз осы проектта қазір бізде ұстап тұрған, бізде жауапкершілік бірінші өтеді. Жауапкершілік бар, қанша халық көріп отыр, ата-анамыз көріп отыр. Сондықтан ертең шығып кеткен екен, мысалы, бізде көп Инстаграммен жұмыс істемейміз ғой, бірге салып деген сияқты. Ертең оларда басқа ой болуы мүмкін да, шығып кетті, әйелісіп кетті, өтірік болды деген сияқты. Сондықтан өзім бәрін сәті келеді деп ойлаймын, уақыты келеді деп ойлаймын. Бірақ енді бұйыртса той осы жақта енді Өркен шешсе жасаймыз деп. Өркен, өзің ырымға сенесің ба? Мамырда болу керек, болмау керек деген тойға? Ырым болғанда ол андай кәдімгі үлкен той емес қой, бұл жақта ырым тойын жасаймыз бұйыртса. Той, үлкен тойды жазға қалдырып отырмын. Бірақ менде өзімде ойластырып жүрген бұл бір жылдан бұрын, жазда ойластырып жүргенім бар. Осы қалауының радиосы болды ғой, сол кездерде сұхбат бергенде айтқан болатын. Иә. Ойластырып жүрмін қазір Қытайға баруды, Америкаға баруды. Енді Қытай қазір жағдай. Жұмыс бап мен бір 2 жылдай сөйтіп жазда айтқан болатын. Анам айтты да енді жасың болса кеп қалды, кететін болсаң да рұқсатым берейін. Бір қызды алып кет дейді. Иә.
Соны ойластырып жатырмын қазіргі таңда. Енді Қытайдың жағдайы белгілі болды. Енді Қытайдың жағдайы дұрыс емес қой. Жоқ, жоқ, соны бекіндім енді. Бұйыртса қарастырып жатырмын. Бұйыртса мүмкін Америка, мүмкін Турцияға барып, бір-екі жыл. Наргизбен бірге. Иә, ойластырып жатырмын мен. Демек, мамыр айында болса да, біздің қалауымда болса, сен қарсы емессің. Иә, қарсы емеспін, иә. Түсінікті. Атаңа айттың ба жалпы бұл жайлы? Алғаш рет бізге айтып отқан жоқсың ба? Атанам енді сұрап жатыр ғой, нақты датасын келістірейік. Мысалы, Талдықорғанда олар өткенде бір туысқанның тойында ресторан іздестірген екен, мүлде жаз бойы бос емес екен ресторан. Айттым енді, амал жоқ, палаткада жасаймыз. Иә. Наргиз, сен білдің бе өзің өркенің шешімі жайлы? Қандай шешім? Осы шешім мамыр айында болып қалады дегендей тойдың. Жоқ, өзі айтты. Жазда үлкен той болады. Жоқ, өзі айтып жүрді алдында эфирде. А, өзі айтып жүргенде нақтысын? Жоқ, айтты ғой, сезонның соңына қартай деп, сосын білдім, енді мамыр айы ғой деп, соңы мамыр айы емес, мамыр айы деп. Мамыр айына жетпек кішкене, сәуір айында бола ма? Жоқ, енді асықтың келіп тұрған жоқ, Айдархан. Сезонның финалда қалауының, о, бітейін деп атыр деген кезде, бізде... 31-ші мамыр күн десейші. 31-ші мамыр күн, біз бәріміз қоштасамыз ғой, енді 30-ші мамыр демей. Енді мүмкін тағы да бір сөздердің, бір пікірлердің септігі тиіп, мен мүмкін ойланып қаларым одан сайын дегендей ғой. Бірақ қазір нақты планым, сол сезонның финалына қартай деп деген ой болып тұр. Жарайды. Енді ол жағын анаңмен сөйлесерім тағы да. Түсінікті. Ал қатысушылар, тағы да бір сәуірге кішкене жылжытуға пікірлерің бар ма, Назерке? Наргиз, сәлем. Бүгін өте әдемі болып отырсыңдар. Қуанып отыр ма? Айдай ханым, сізге сізді құттықтағым келіп отыр. Сіздің жолыңыз берсін бізге. Мен сіздерді білетпей отырсам? Негізі бәріміз іштей білеміз да, бірақ енді барлығымыз официально айтуды күтеміз ғой. Біз сырттарда да сөйлесіп қоямыз арасында. Что-то не то деп сияқты. Ал былай кішкене шығып қалған сияқты. Сол сіздің жолыңызды берсін, өте керемет үлгілі отбасысыздар. Сіздің жолыңызды Наргиза мен Өркенге берсін. Отбасылы болған қандай керемет. Енді Өркен, білімше сен жаңағы оразанды ескеріп атсың, иә? Мамырда жаңағы той жасауға болмайды. Сол оразанды ескеріп, майды, мамырды да ескеріп, оның алдын... Айтпақшы, ораза демекші, нешінші неден басталады? Сәуірден басталады. Сәуірден нешеге, нешінші неге дейін? 15. 15-ші сәуірге дейін ба? Яу, сәуірдің ортасынан. А, майдың 16-сынан, мамырдың 16-сынан. Соның алдын алып, содан бері жасақшы, я, қалайды. Саған сәуірдің басы бұл кетті. Себебі қараш, өзің қалай, қазір сен әзірше ойланып жатқанша, ораға қалады, сосын мамырға қалады, майда майдыса бұдет деп, көпісі жасамайды, я. Сол себептен соның, ол ұрым той ғой, жақсы емес па деген ғой? Сәуірдің басында жасайық деп отыр. Мен негізі кейде қараймын ғой, енді эфирді ше қайта-қайта. Өркен екеуміз орнымыз ауысып кеткен сияқты ше. Өркен қыз сияқты дана сызылып, мен әлі шыған батырмызға шығып қоймын. Бәрі Өркенді көндіреді да, енді жалпы не тұрмыстық жағдайға емес. Енді шешім бұл кісі деп отыр ғой. Кез келген нәрсеге Өркен көнеді да, мен. Жоқ, Наргиз олай емес, Дәурен отырғанда да солай болған. Себебі кейін сөйлесек, жарнамадан кейін тойдың күні қашан болады екен, оны жарнамадан кейін талқылайтын боламыз, алыстамаңыздар. Ал Өркен, Наргиз, ләззат, туған күнімен құттықтайын деп ұмытып кеттім. Қазір есіме түсіп жатыр ғой, қарап отырмын да Ләззатқа. Туған күн құтты болсын, балаңның дені сау болсын, алдыңда күліп ойнап өсе берсін. Ең бастысы денсаулық қой, енді айтып жатады ғой. Өзіңнің жартыңды осы жақтан тап, өзің ойлағаннан да екі есе жақсы, күтпеген адам келсін деп тілеймін. Сол бақыт. Әмін, айтқаның келсін, Наргиз. Наргиздің батасынан кейін көреміз енді қалай болатынын. Жаңа Наргиздің сөзінен кейін бір сөзім есіме түсіп кетті. Негізінде қазақ қыз дайын болса, жігіт дайын дейді ғой. Наргиздің сөзі жігіт дайын болса, қыз дайын болып тұрған сияқты. Жоқ, Өркен өзі ақылы бар жігіт. Өз шешім өзі қабылдайды. Сондықтан енді барлығымыз айтып отырмыз ғой, сіздерде бәрі жақсы. Жа, Дәурен айтады ғой, біз асықтырып отқан себебіміз мәселе туындап кетпесе екен. Біз шыққан сайын ащы шындықтар, өтірік шындықтар шығып кетеді. Сондықтан осындай мәселе болмау үшін тезірек жасап жіберейік деп отыр. Басын алғымыз келгенде ниетін білдіріп отыр да. Және сендердің асықпауларыңды да түсінемін бір шетінен. Әлі жұп болып жүргілеріңе шығарға, иә? Қайта қайта ары қарай танылар келетін шығар. Бүгін бізге 3 ай дегендей. Иә. А, сонда қанша ай? 3 ай. 3 ай. Қой, 3 ай ма? Ол санап жүреді, мен білмеймін вообще. Бүгін жаңа есіме түсті. Жоқ, жалпылама 3 ай жалпы жұптық өмір. Иә. А оған дейін сен танысқандарыңа 2 жыл болды, дұрыс қой? А, иә. 2 жыл болғанда. 2 жыл болып қалды. Осында көрдік қой. Былай официально бит танысқан жоқпыз, ана жерде отырдық қой, көрдік қой. Шыққан кезде отырдық. Өркен. Нақты сенің жаңағы қашан болатын тойыңды мен естігім келіп отыр. Қазір мен асықтырмаймын, бірақ ертеңге шейін болса бір жақсы болар еді. Жақсылап үйдегілермен ойланып, анаңмен ақылдасып,
осы күні болады деп маған айтса, біз дайындаламыз сол күнге. Жарайды, ойластырайық, үйге бар. Ойластырайық, керемет.